Арғатқа қамшы ауыр дейтін біз, ал қанша қамшыласаң да семіздіктің салдарынан шабандық танытатындарды қайтеміз. Ассалаумағалейкум ағайын, жаң аптаның дүйсенбісі 13 мамыр тізгіндеме Нұрболат жаңа берген. Сіздің назар, біздің назарда болсын. Тас талқан болған тас жол. Қалай жамбыр көпкенде не болады? Қайтадан өшер, осылай кесік боқ бала шұңқыр бол. Құрылыстан қылмысқа. Бір жыл болды, осылай стойка тұр. Шегі жоқ шиеленіз. Көлеміз кредитімізді деп айқайлай бастады. Мынау не үшін 3 миллион 800 мың? Өзімнің алған жалпы сомам 700 мың теңге. Құрметті көрермен, әділдік іздеп әр есікті қағып жүрсеңіз, заң бұзылып құқығыңыз тапталса, дәл қазір телефоныңызды алып төмендегі WhatsApp нөмір арқылы мәселеңізді бізге жолдаңыз. Сіздерді алаңдатқан кез келген мәселе біздің назарда болады. Ауыр жол атанды сынайды, ауыр іс адамды сынайды. Қазақтың бағзыда айтқан сөзі әлі күнге дейін өзекті, себебі біз жүретін жолдар атанды да, адамды да сынап бітті. 21 ғасырда жолдың жырын жырлап жүрміз. Бір жыл бұрын бүкіл әлемдегі экономикалық форумда жол сапасы бойынша әлем елдерінің рейтингін жасапты. 137 елдің ішінде 93 орында тұр екенбіз. Кейінгі 2 жылда содан да төмен кетпесе көтеріле қоймадық ау, себебі 2021-22 жылдары күрделі жөндеуден өткен жолдардың сапасы сын көтермейді деген шешім шығарды комиссия. Енді сол жолдарды жөндеген мердігерлер өз қаражатына қайта жөндеп шығу керек екен. Қалай ойлайсыздар, мемлекеттің қаражатына қатыра қоймаған жолдарды өз ақшасымен сапалы қылып жөндеп бере ме? Қысқасы, тас талқан болған тас жолдың жыры қашан бітеді? Өкімет өңделмей жол жөнделе ме? Көлік айдаса көк шаңға батқан көпшіліктің арасын әріптесім Райхан Балтабай жеткізеді. Біз күнделікті мәселені көрсетеміз деп осы жерден түсірілімге шығамыз. Бүгінде шұрық тесік жолдарды көрсетейін деп шыққан ем алысқа ұзамадық, мәселе көз алдымызда жатыр. Алдыңыздағы көшеде міне мынадай шұрық тесік жолдар екен. Бұл жүргізушілерге, жалпы тұрғындарға қандай зиянын тигізіп жатыр? Енді зиянын тигізгенде машине, мысалы түнде адамдар машинемен келе жатқан кезде көбісі мына жұңқырға түсіп кетеді. Ол уже бірінші рет емес, қанша жылдан бері мысалы қатарына мен осы жерде істеп жатқаным, мысалы 3 жыл болды ма? 3 жылдан бері осы жерге жылда осы жер жамайды осы жерді. Жылда осы жер жамайды и постоянно осылай не болады бізде. Жамайды, қалай көктем шығады? Қалай жамбыр көктемде не болады? Қайтадан осы жер осылай тесік боқ бола, шұңқыр боқ. Добрый день, мы находимся по адресу площади Мамбаева. Иә, Елорда көшелерін біраз аралап көрдік. Әсіресе шағын көшелер мен көпқабатты үйлердің арасындағы жолдардың сапасы сын көтермейді. Да, здесь каждый день такая ерунда, и каждый год. И когда вот это закончится, где наше правительство, кто смотрит за вот этими дорогами? Жолдың жайын білмекке Астананың сол жағалауынан оң жағалауына келдік. Қаланың орталығынан шет жағына ойыстық. Өндіріс тұрғыналабындағы тұрғындардың жол сапасы туралы пікірін білейік. Бесті зауыттың ең басынан кіргенде, ар жағынан кіргенде, бері қарай уже Жасұлан, Юбилейный, Северный шоссе деген көшелер уже біткен. Шыны керек. Жол жаман, постоянно осы машинаны құтатын болды бүкілін. Уже 3 жыл болды қатарынан осы жол дұрыс істелмей тұрғандарына. Жыл сайын осы ғой, жөндейді бұзып болады қайттан. Может, дұрыс жөндемейді ойдым анда. Жеңіл автокөліктерге мен мысалы өз машинамның өзіме қадапқаны айына 2-3 ай сайын қадапқа жинауға тура келеді. Оның бәрі шығын былай алып келгенде. Қарапайым халықтың қалтасын көтермейді ол. Шындығы керек. Акиматқа жаңа айқайымызды айтамыз енді білмеймін. Өтініш қабылдаттырып қойған қаншама. Қарастырамыз, қарастырамыз, бірақ ана жерде өздеріңіз қарасаңыздар, шұрық тесік ана жерде. Жүру мүмкін емес. Кәдімгі ауылда тұрып жатқан сияқтымыз, былай қарасаңызшы. Біз Астана қаласының көлік және жол көлік инфрақұрылымын дамыту басқармасына барып, сұхбат алайын деген едік. Сұрақ та көп еді. Ондағылар жол емес, уақыттың жоқтығынан түсірілімнен бас тартты. Себебі мамандардың көбі қазір жол жөндеу жұмыстарының басы қасында жүр дейді. Ағымдағы жылы Астана қаласында
Узындығы 60 шақырым құрайтын 50-ден астам көшеге жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланды. Бұл қаланың орталық бөлігінде және тұрғын алаптарында орналасқан көшелер. Мысалы, Бажы Момышылы, Туран, Сарыарқа даңғылдары, сонымен қатар Кенесары, Нажмиденова, Рахимова, Жангелдина көшелері. Сонымен қатар ағымдағы жөндеу жұмыстар аясында 200 көшесінде шұңқырларды жөндеу жұмыстары, тротуарларды салу, пандустарды орнату, аялдама қалташаларын салу, автотұрақтарды салу және тағы басқа жұмыстар жүргізілетін болады. Бұл мақсаттарға 15 миллиард теңге бөлінген. Жауаптылардың айтуынша, Елорда әкімі қаланы аралап, сапасы жөнделген жолдарды назарға алып, ескерту айтты, тапсырма берді. Енді күзге дейін ұзындығы 60 километр болатын 50-ден аса көше жөнделеді. Райхан Балтабай, біздің назарда. Құрметті көрермен, желідегі жарнамаға сеніп, барыңыздан айырылып қалсаңыз, алаяққа алданып, ақшаңызды қайтара алмай жүрсеңіз, шиеленістің шешімін таппай шарасыз күйге түссеңіз, шағымыңызды экранда көрсетілген нөмірге жолдаңыз. Сізді алаңдатқан кез келген мәселені біз назарға аламыз. Бас қаладағы басты мәселелердің бірі баспана, тағы да тұрғын үй жыры. Аяна Плаза тұрғын үй кешенінің құрылысы 2023 жылы аяқталуы керек еді. Тұрғын үйге 1,5 миллиард теңге құйған 100-ден астам азамат бұл уақытта қоныс тойын тойлаудың орнына әділдік іздеп әбігерге түсіп жүр. Құрылысы бітпеген нысанға байланысты қылмыстық іс те қозғалыпты, бірақ ол іс құрылыстан да баяу жүріп жатқан көрінеді. Төзімі таусылған тұрғындар телеарнаның көмегіне мұқтажбыз деп хабарласты. Әріптесім Нұрлан Әбдікәрім көмектесуге тырысады. Написали заявление на возврат. Бір жыл болды, осылай стойке тұр. Жермашыншы жылда, май айында, біз ақша салғамыз өшерге, Аяна Плаза деген. Бізге енді реклама берген, дәдемлеп реклама берген, осы стройканың басына келіп, на жерде осы стройка, қазір қандай тұр стройка, осы ретінде уже бір жыл болды, осылай стройка тұр. Жермашыншы жылын декабрь айында біз уже кілт аламыз деген. Сол уақытқа дейін біз енді күтіп-күтіп, уже күзде көріп тұрмыз, вообще қимылдамайды вообще стройка, движения нету никаких. Теперь получается, мы сейчас сами живем на квартире. Бұл билдинг компаниясының тапсырысымен 2021 жылдан бері салынып жатқан Аяна Плаза тұрғын үй кешені. Жауаптылар жоспардан жаңылмай, істері ілкімді болғанда, мұндағы пәтерлерде қазір тіршілік қайнап жатушы мед кім білсін. Бәлкім есік алдында балалар мәз-мейрам болып, қоспақ ойнап жатқан болуы да мүмкін еді. Бірақ әзірге бұл үлескерлердің қиялындағы өмір болып тұр. Менде 2022 жылдың декабрь айында осы үйге ақша салдым, екі бөлмелі пәтерге. Біз бағасын өте төмен арзан бағада квадрат метрін 310-320-дан алдық. 7 ай бұрын кілтті алу керек болатынбыз. Бұл кісілер кешігуде, ешқандай шара қолданылып жатқан жоқ. Көп қабатты үйдің қазір өздеріңіз көрсеңіздер, мысалы 5-ші блоктың 4 этаж салынған. Әлі каркас та жоқ. Бұл деген әлі 1-2 жылға созылуы мүмкін деген қауіп бар. Июль айында бітіреміз деп отыр, бірақ та өздеріңіз көріп отырғандай қарасақ, июль айында ол көз ашық адам оны біледі, ол бітпейтін болады. Құрылыс жұмысының қарқынсыздығы Асылбек Бұханжаровтың отбасылық өмір бастауына да кедергі келтіріп тұр. Жауаптылар пәтердің кілтін келесі айда береміз деп уәде берген сайын, көптен күткен қуанышы да шегеріліп келе жатыр екен. Ата-апамның үйін сатып, осыған бастапқы жарнасын құйып алған болатынбыз дейді. 4 бөлмелі үй. Ол жақта енді мен үйленіп, сол жерде тұруым керек болған ата-апаммен. Бірақ та үй соғылмағаннан кейін үйлену тойымда ата-апамда тұруы әлі шегеріп жатыр. Иә, осы үйді күтіп жүрміз енді. Қазір інім екеуміз квартира жалдаймыз, ата-апамыз квартира жалдап тұрып жатыр Зеренді қаласында. Той негізі алдыңғы 2023-тің күзіне болу керек еді. Сөйтіп декабрьде үйге кіруіміз керек еді, осы жаққа уже. Жауапты компания өкілінің айтуынша, жұмыстың тұралап қалуына құрылыс материалдарының тапшылығы, құжаттарды реттеу секілді мәселелер себеп болған. Бұдан бөлек инвестор компанияларда бірнеше рет ауысыпты.
Материалмен проблема болды, көп жерде проблема көп болды, жермен де проблема болды. Бізде просто нахлёс болды жермен. Сол кішкен проблема болды, оны қазір сұрағы шешіліп, сотқа беріп қалды. Бұл инвесторға біреу кірем деді, біреу кірмейм деді, сондай моменттер көп болды қазір. Қазір инвестор тағандалып, уже кірді бізге. Кіріп, уже жұмыс жүргізіп отырмыз. Маман, егер пәтерге салған ақшасын қайтып алғысы келетін азаматтар болса, заңды түрде қайтып беруге дайынбыз дейді. Квадрат жанын квадрат беріледі. Кімге ақша керек болады, кім күте алмайды уақытымен. Кімге қайтарып беріп отырамыз. Қайтарып берген кісілер болды ма? Болды, иә. Қаншасына қайтарды? 12 адам, 13 адам қайтарып сатып жүр. Толық қанша үй сатылған? 70 дейді, 70-80 дейді, плюс минус. Түгелдегі 70 қайтарып бере аласыздар ма? Иә, бұйырса. Қайтарамыз. 2 айдың ішінде қайтарып береміз. Көбі қайтарғысы келмейді, көбі күткісі келеді. Примерно 30 человек, 30 адам ақшасын қайтарып алуға өтініш жазды. Бір жыл бұрын жазған, бірақ ең бірінші өтінім қалдырған адамның өзі әлі ақшасын алмады, қайтармады. Мен ақшаны қайтып алғым келмейді, өйткені ол ақшаның қазір құны түсіп кетті. Қазіргі бағамен бермейді олар, сондықтан үйді күтем, бірақ жылдап күткім де келмейді. Сонымен, құрылыс қашан бітеді? Экспертиза бойынша бізде 24 ай бар срок салатын, плюс 9 ай, 3-3 деп айтылады оныңды. Сондықтан бізде осы жылдың аяғына дейін салып бітіреміз объектіні. Компания өзінің ақшасымен 3 миллиардқа дейін ақша салынды осы уақытқа дейін. Әлі де салмады, темп бәрі істелініп жатыр, жұмысшыларға жалақылары уақытында беріліп жатыр. Бұйырса осы жылдың аяғына дейін салып бітіріп тапсырып береміз. 25 мамырға дейін олар уақыт сұрады. 25 мамырға дейін біз жұмысты көрсетеміз деп жатыр. Жұмыскерлерді алып келеміз, 100 адам болады деп айтып жатыр. Көп адам, материал барлығы алынып келеді деп жатыр. Соны 25 мамырға дейін күтеміз. 25 мамырға дейін жұмыс қозғалмаса, онда біз арғартай осы полиция арқылы, акимат арқылы әрине де осы жұмысымызды жалғастырамыз. Үлескерлерден құрылған ЖСК-ға бұл объект беріледі. Сот арқылы сосын жаңа инвестор келіп салады. Ал Астана қаласының қалалық орта сапасы және бақылау басқармасының мәліметінше жауапты компанияға байланысты біршама заң бұзушылықтар анықталған. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы Қазақстан Республикасы кодексінің 316 бабы 1 бөлігі, 319 бабы, 320 бабы 1 бөлігі, 321 бабы, 463 бабы 1 бөлігі бойынша құқық бұзушылықтар тіркелді. Объектінің құрылысын аяқтау мәселесі Астана қаласы әкімдігінің тұрақты бақылауында тұр. Бүгінгі таңда объектіде құрылыс монтаждау жұмыстары 30% орындалған. Көрші объектке қатысты. Көрші объекті просто кезінде тоже дольщиктер салған ақша сол жерге. И содан кейін ол объект тұрып қалған. И содан кейін оларды жерді осваивать етіп кеткен жоқ. Потом бізге қатысы оның жермен қатысы болып тұр да қазір. Потому что дачалар бар ғой жерде, дачаны выкупать ету керек. Сосын сегментация жасау керек. Ол жерде басқа фирма, бізде басқа фирма. Бұл жерде просто жер бір-бірінің үстіне бір-бірін смежді беріліп қойған. Сонымен жауапты құрылыс компания өкілі нақты уәдесін берді. Уәде орындалып азаматтар жыл соңына дейін қоныс тойын тойлайды деп сенеміз. Нұрлан Әбдікәрім біздің назарда. Мен бүгін шешуге болатын мәселені ертеңге қалдырғанды ұнатпаймын деген Ғабит Мүсірепов. Біз көтерген проблеманың қай қайсысы да кейінге қалдыруға болмайтын проблемалар. Бірақ қандай себеп екенін қайдам көбі жылдар бойы кейінге қалдырылып келеді. Ал одан мәселе шешіліп кетпейтіні түсінікті ғой. Келесі сюжет туралы егжей-тегжейлі ақпарат айтпай-ақ қояйын. Автордың өзі баяндасын. Ақша таппай қиналған сәтте еш қиындықсыз несие беретін микроқаржы ұйымдары елімізде қаптап кетті. Ал оның құрбаны болып опық жеп жүргендер одан да көп екенін бәрі біледі. Солардың бірі астаналық Айнұр. Өзі жалдама алып пәтерде тұратын жалғыз басты ана қарыздарын жабу үшін 2022 жылы микроқаржылық ұйымнан 700 мың теңге несие алған. Жақын арада қарызымды жабамын деп жүргенде ойламаған жерден жұмыстан қысқарып бір айға төлемді кешіктіреді. Желтоқсан айында төлеп үлгермедім, өйткені жұмыссызбын. Негізі менің жұмыссыздық туралы қағазымды алғаннан кейін олар мені 3 айға кейінге шегеру керек еді. Оған қарамай Эверест компаниясы алады да мені сотқа беріп тастайды. 23 жылдың ақпан айында мені сотқа беріп тастайды. Одан соттан мен хабарсызбын. Ешқандай ақпарат келген жоқ қолыма, ешқандай SMS келген жоқ. Бұлар мені сотқа жай бермеген, арбитражды түрде сотқа берді. Ол арбитраж не екенін өзім де білмеймін, шыны керек. Май айында бүкіл картам блокқа түседі, жауып тастаған, жолым бәрі жабық, выезд жабық. Қайта менен шетелге шығып жатқан жоқ мұл.
сонымен жеке сот орындаушы деп жазылып тұр. Оған звондасам, ол маған қатты дөрек сөйлесіп, төлеңіз кредитіңізді деп айқайлай бастады. Мынау не үшін 3 миллион 800 мың? Өзімнің алған жалпы сомам 700 мың теңге. Амал таусылған Айнұр құзырлы органдарға арыз жазды. Бірақ одан еш пайда болмаған көрінеді. Енді жоғарғы сотта, бас прокуратурада ешқандай жауап берген жоқ. Мен ары қарай білмеймін, кімге абырашып, кімнен көмек күтерімді білмей жүрмін. Жалпы айтқанда, менің кез келген кіріс табысымның 50%-ын жаңағы сот Тоо Эверест компаниясы шешіп алады. Одан қалса жеке сот орындаушы шешіп алады. Өзімнің қалтама ешқандай тиын түспей тұр. Мысалы үшін, мен жалғыз бастадым, мен квартира снимать етемін. Қалай мен ары қарай күн көруім керек? Жақсы, оның бәрін шешіп алды. Ең құрғанда, қазір қарап тұрсаң, 700 мың теңгеден менен олар 5 есе артық банктің пайызынан жоғары 153% процентпен менің бүкіл жалақымды алып отыр қазір. Бұл қып-қызыл тонаушылық. Сол сияқты жадыра да осы микроқаржылық ұйымнан қарыз алып, опық жеп отыр. 700 мың кредит алдым, аймай төлеп, 5-6 күн кешіккенге даже 90 мыңға дейін өсір жібер пениясын, сонда да мен төлеп жүрдім. Кейін мен декрет кеткен кейін кешігіп қалдым, 10 күн төле алмай. Кредит алған жерде қыздарға бардым, менеджер қыздарға. Осылай тоқтатып тұруға бола ма, мен қазір декреттемін деп жағдайымды айтып. Бірінші күні ертең келіңіз деді, біз жоғардағылармен хабарласамыз деді. Ертесіне әлдемен тағы бардым. Сол кезде айтты, сізге тоқтатылды. Қағаз жүзімде маған көрсетпейсіздер ма, мен жазбайын ба деп едім. Жоқ, өздері звондайды, сол кезде сіз айтасыз, тоқтатылды деп айтты деп қыздар деп деді. Сөйтіп жүрді, мен жұмысқа шықтым, шықсам қат келді маған. 700 мың бірталай, уже 350 мыңдай қалған еді. Соны 2 миллион 800 банкке 400 мың арест қойған кісіге деп 3 миллион 200 боп келген. Бір қызығы осы мәселемен 2 жылдан бері айналысып жүрген заңгер Меруерт Мұқажанова, бұл микроқаржылық ұйым 2022 жылдың 1990 айында лицензиясынан айырылғанын айтады. Ол қарызгерлерге Эверест Финанс микроқаржылық ұйымы қаражатты ақша сомасын беріп, келісімдеріне тауар алған сияқты қылып, телевизор алды, көлік алды деп жазғызып алған екен. Енді ол қарызгерлердің көпшілігі ол компанияның қарызын төлеген, төле алмағандарына Қарағанды қаласында орналасқан орталық Қазақстан тұрақты әрекет етуші арбитраждық соты осы қарыздардың барлығын 3-4-5 есе қылып, сот шешімін шығарып беріп, әлі күнге дейін жабылып қалған компанияға Қазақстан азаматтары өзінің айлық жалақысынан шоттары арестке түсіп, сот орындаушылары арқылы осы қарыздарды 4-5 есе етіп төлеп жатыр. Заңгердің айтуына қарағанда осы мәселе бойынша шағымданған 170 азаматтың ісі тек Қарағанды қаласында орналасқан орталық Қазақстан әрекет етуші арбитраждық сотында қаралған. Неған ғана келіп отырған қарызгерлердің саны 200-ге жоқ. Енді осы мәселе бойынша біз прокуратураға да, қаржы нарығын реттеу агенттігіне де барлығына да жаздық. Олардың жауабы бойынша қаржы нарығы агенттігі 2023 жылы осы мәселе бойынша Эверест Финанс компаниясы қарызгерлерден артық ақша алғаны үшін лицензиясынан айырылғанын және 2023 жылдан бастап нұсқама шығарылғаны жөнінде айтқан екен. Яғни осы нұсқама бойынша қарызгерлерден артық алынған ақшаның бәрі қайтарылу керек. Эверест Финанс компаниясы ол қарызгерлерден артық алған ақшаны қайтармақ түгілі, ол қазіргі кезеңге дейін 4-5 есе қылып қарыздарды өндіріп отыр. Микронесиенің проценті қарапайым банктен алынған несиеге қарағанда әлде қайда көп. Сондықтан мұндай ұйымдардан қарыз алмас бұрын жақсылап ойланған абзал. Дана Дәулетқызы, біздің назарда. Қадірлі көрермен, Телеграмдағы хабар арнасының каналына экранда көрсетілген QR-код арқылы тіркеліп, күнделікті жаңалықтарды қалт жібермей қарап отырыңыздар. Одан бөлек барлық бағдарламалар мен материалдар YouTube арнамызда да сақтаулы. Оның да QR-кодын өздеріңізге ұсынып отырмыз. Лайк басып, пікір жазыңыздар. Бұл біз үшін маңызды. Құрметті көрермен, күрмеуі қиын күрделі мәселеңіз болса, экранда көрсетілген WhatsApp нөміріне жазыңыз. Сіз үшін маңызды болған мәселе қашанда біздің назарда.